5-ші қазан ұстаздар күнде облыстың үздік педагогтері сый құрметке бөленді. Облыс әкімі Асхат Шахаров мұғалімдерді кәсіби мерекелерімен құттықтап, қажырлы еңбегімен білім саласының дамуына қосқан зор үлестері үшін алғысын білдірді. Ерен еңбегімен ерекшеленген ұстаздардың кеудесіне төсбелгі тағылып, қомақты сыйақымен марапатталды. Жауапкершілік жүгі ауыр саланың көшін ілгері жылжытып жүрген ұстаздар қашанда құрметке лайық. Осылай деген аймақ басшысы кез келген адамның тұлға болып қалыптасуының негізі жақсы мұғалімнен екенін айтты. Педагог мәртебесі туралы арнайы заңның қабылдануымен ұстаздардың мерейі өсіп, мәртебесі көтерілген анық. Қазіргі таңда қоғамда мұғалім ең табысты мамандықтардың бірі саналады. Орташа жалақы мысалы статусқа дейін оның алдында 172 мың болса, қазір 348 мың теңге орташа жалақы салыстырмалы түрде. Жалпы енді психология тұрғыда да мұғалімдерге, ұстаздарға құрмет көрсету. Бүгін мысалы мерекеде барша осы облысымыздың осы еңбегі елеулі, үлесі мол, біздің ұстаздарға құрмет көрсетті. Жалпы ол тек қана бір мереке емес, күнделікті жұмыс барысында біз оларға құрмет көрсету, осы мерекеде ерекше атап өту, тағзым ету оларға. Облыстың білім беру жүйесін дамытуға және өскелең ұрпақты тәрбиелеуге өлшеусіз үлес қосқан ардагер ұстаздардың еңбегі ерен. Саналы ғұмырының 46 жылын шәкірт тәрбиесіне арнаған педагогтардың бірі Қуанышбай Пірмаханұлы. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Әйтеке би ауданы Қарашатау ауылында еңбек етіп, зейнетке шықса да абайтану авторлық курсын әзірлеп, жас мамандарға әдістемелік көмек көрсетіп келеді. Әрбір мамандықты өзі махаббатпен сүю керек. Сондықтан да ұлы Абай атамыздың айтатыны бар ғой. Тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, білім, ар, мінез дегенін озады. Басқадан оздым дегеннің бәрі де ақымақтық дейді. Сондықтан адамның бойында не болуы? Адамның бойында ақыл болуы, қайрат болуы болу керек. Сонда ғана ол жақсы азамат болып, өзінің кейінгі ұрпаққа білім дәрежесін жақсы сусындатып бере алады. Салтанатты шарада Қуанышбай Қонтайсынды аға буын 10 ұстаз еңбек ардагері төсбелгісімен марапатталды. 40-тан астам мұғалім Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері атанды. Олардың қатарында нөмірі 65-ші орта мектебінің директоры бастауыш мұғалімі Марфуға Жантурина бар. Өте қуаныштымын. Қазіргі таңда мемлекет тарапынан, елбасымыздың тарапынан да мұғалімдерге қолдау өте көп. Жұмыс жасаған шығармашыл мұғалімдерді, ізденістегі мұғалімдерді осындай үлкен дәрежелерде марапаттап жатты. Өте қуаныштымын. Бүгінгі марапат иесі болған әріптестерінің барлығына шығармашылық табыс тілеймін. Мақсұт Құсайынов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-лицейінің физика пәнінің мұғалімі Сабыржан Шылгелдин Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісімен марапатталды. Республикалық үздік педагог байқауының жеңімпазы кәсіби шеберлігімен дараланады. Оның өзі де шәкірттері де республикалық халықаралық білім бәйгелерінде топ жарып, облыс намысын асқақтатып жүр. Бұл ұстаздар үшін үлкен бір қуаныш, өйткені барлық ұстаздардың еңбегі бағаланып жатыр. Енді барлық ұстаздарға айтарым, бүгінгі кәсіби төл мерекелері құтты болсын, шын жүректен құттықтаймын. Осы жасап жатқан еңбектері бағаланып, еленіп, мына алдарында отқан шәкірттердің жүрегінде мәңгі қалатындай ғұмыр тілеймін. Ұстаздар күніне арналған салтанатты шара өнер орталығында қалдырған ізің мәңгілік атты концерттік бағдарламамен жалғасты. Шараға білім саласының ардагерлерімен ұстаздар шақырылды. Мерекеде камералық оркестр концерт залының фойесінде өнер көрсетіп, шараға келгендерді шаттыққа бөлеп, ерекше көңіл күй сыйлады. Мұғалімдерге аймақ басшысы Асхат Шақаров ақ тілегін арнады. Одан соң ұстаздардың құрметіне облыстық филармония өнерпаздары мен балалар би ұжымдары өнерлерін көрсетті. Елімізде егер 55 салалық мереке болса, солардың бір ең маңызды деп айтсақ болады. Осы мүмкіншілікті пайдалана отырып, облысымыздың барлық ұстаздарын осы кәсіби мерекелермен құттықтаймын. Шын жүректен мына тәрбиелеп жатқан шәкірттеріміз үлкен азамат болып, дендері сау болып, ең бастысы сол еліміз үшін қызмет ететін бір жақсы ұрпақ болсын деп тілеймін. Әрбір ұстаздың өзінің сіңірген еңбегі бұл еліміздің болашағы деп білеміз. Сонымен қатар мерекеде Ақтөбе облысының үздік ұстазы және Ақтөбе облысының құрметті ұстазы байқауының қорытындысы белгілі болды. Жеңімпаздарға 500 және 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде сыйақы белгіленді. Айта кетейік, бүгінгі таңда Ақтөбе облысында 25 мыңдай ұстаз жұмыс істейді. Педагогтардың 70% нәзік жандылар. Гүлдана Абайқызы, Арман Досмағамбетов, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.